Өзгеде жаңалықтар. Алматыда балалар мен жасөспірімдерге тамақ емес, рухани азық беретін кафе ашылды. Елімізде бұрын-соңды болмаған антикафе ойын-сауық орталығына алғашқы қонақ болып Мұхтар Шахановтың өзі келді. Жаз мезгілінде уақытты бос өткізетін жастар үшін таптырмасы орынға айналған кафенің басты мақсаты ұрпақ тәрбиесі мен жастарды жалықтырмау. Ашылғаны небәрі бір ай болған кафеге келушілердің қарасы көбейген. Біздің бұл креативті жоба деуге болады, креативті идея деуге болады. Біздің жастарды, ұлт жастарын, қазақ жастарын әсіресе бір интеллектуалдық деңгейін дамытуға, ой өрісін дамытуға, сөздік қорын дамытуға жұмыс істейтін орын. Антикафеде 20-дан астам ойын түрі бар. Шахматтан бастап, дойбы, нарды, тоғызқұмалақ, одан бөлек балаларға арналған психологиялық ойындар ұйымдастырылады. Айына бір рет ақын жазушы танымал тұлғаларды шақырып, танымдық кездесулер жоспарланған. Анам, неше балаңыз бар деп сұраған адамдарға ылғи айтатын, үш балам бар. Ұлымның үлкені Шәмші Қалдаяқов, ортаншысы Төлегенай берген, кішісі Мұхтар Шахановтың деп айтады. Сонымен қатар қысылған жағдайда балаңызды 1-2 сағатқа антикафеге қалдыруыңызға болады. Кафе жұмысшылары балаңызға ерекше күтіммен қарап, қамқорлығын аямайды. Жаңаша үлгідегі ойын-сауық орталығы жаз бойы балаларға жайлы орын болмақ. Жарас Ниязбек, Гүлжайна Өмірбек, Данияр Жүсіпов, Информбюро, Алматы.